16 наурыздан бастап Халида Досмұхамедова атындағы Атырау мемлекеттік университеті қашықтықтан оқыту жүйесіне көшті. Біз, студенттер үшін, ол өте қолайлы, өйткені біз ешқайда шықпай-ақ, үйде отырып жаңа білімдерді ала аламыз. Біз бекітілген кесте бойынша Zoom және Платонус платформалары арқылы жұмыс істейміз. Біз қазір Платонусқа кірдік. Бастауыш білім берудің жаңартылған мазмұнының әдістемесі мен теориясы пәнінің мұғалімі Айнұр Асқатқызына орындаған тапсырмамызды жібереміз. Сондай-ақ біз басқа да әлеуметтік желілерді өз пайдамызға қолдана аламыз. Қашықтықтан оқыту тиімді әрі қолайлы.